Сәлеметсізбе, достар. Мен есімім Сәрсенова Жанна. Мен осы Қазақстандағы жалғыз тәуелсіздік оппозициялық Алға Қазақстан партиясының ұйымдастыру комитет мүшесімін. Өздеріңіз білетіндей, биыл 19 наурыз күні сайлау өтеді. Бірақ та Алға Қазақстан партиясының осы күнге шейін тіркемеуіне байланысты, өзімізден бір мандаттық округ бойынша 10 кандидат ұсынып отырмыз. Барлықтарыңыз білесіздер, құпия да емес, қазіргі таңда халықтың жағдайы өте ауыр. Себебі проблемалар шешілмейді, жалақылар төмен, азық-түліктердің бағасы өсіп жатыр, белшесінен кредитке батқан халық, жалғыз басты және көп балалы аналар көбісі тендіреп квартираларда жүр. Сол баяғы тым өзгермеген жағдай. Біздің проблемаларымыздың барлығы осындай қиын жағдайда болуы, олардың шешілмеуі, халықтың тұрмыс-тіршілігінің төмендеуі ол мынау парламентте отырған депутаттардың барлығы тәуелсіз емес, тек қана бір президентке тәуел. Халықтың емес, тек қана оның алдында ғана отчет беріп отырғандықтан біздің мұқтажымызды шешетін адам жоқтығынан. Сол себепті біз өзіміздің тәуелсіз халық арасынан шыққан кандидаттарымызды ұсынып отырмыз, достар. Мен өзім Шымкент қаласы бойынша ұсынып отырмын. Бүгінгі күні Алға Қазақстан партиясы мүшелерінің арасынан ұсынып отырған 10 кандидаттың екеуінің сайлау жарнасы төленген. Енді қалғандары әрқайсысына 1 050 000 теңге мөлшерінде сайлау жарналарын тез арада төлеу үшін сіздердің қолдауларыңыз қажет. Осы қалған 2-3 күннің ішінде көмек ретінде жинап берулеріңізді сұраймыз. Реквизит видеоның астында көрсетілген. Достар, егер де өзіміз шынайы өзгерісті қалаймыз, қол жеткіземіз десек, белсенді түрде саясатпен айналысуға және біздің кандидаттарымызды қолдауларыңызды шақырамын. Алға Қазақстан!